Баршаңызға сәлем. Бүгін көңіл күйлеріңіз қандай? Бүгінгі менің көңіл күйім сондай тамаша және тәтті бір тағамды дайындағым келіп тұр. Бүгін кешкі шайға Австрия елінің печеньесін дайындайтын боламыз. Қажетті тағамдар: 130 грамм ұн, 50 грамм сары май, 50 грамм қант. Мен қоңыр қантты алдым, болмаса ақ қантты пайдалана беруге болады. Және бір шай қасық ванилин. Дайын болған қамырымызды 20 минутқа холодильникке қойып қоямыз. Дайын болған печеньемізді формамен әдемілеп кесіп, 180 градусқа қызықтырған духовкаға 10-12 минутқа пісіріп аламыз. Осындай тәтті печеньемен енді шай ішу ғана қалды. Қазір әдемілеп көк шай демдеп алып, кешкілік шай ішетін боламыз. Мінекей кешкілік шайға дайындаған тәттімізбен қазір әдемілеп шай ішетін боламыз. Дәмі сондай керемет, нәзік болып шықты. Міндетті түрде үйден дайындап көріңіздер. Көп уақытта кетпейді, өзі 10 минутта піседі, дайындалуына жарты сағат қана уақыт кетеді. Дайындап көріңіздер. Басқа да бейнероликтерімді көріп, менің рецепттерім ұнап жатса, менің YouTube каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырау басып, жақсы тілектеріңізді қалдырып кетуді ұмытпаңыздар, достар. Видеоны соңына дейін қарап, менмен болғандарыңызға көп рахмет. Каналымда келесі кездескенше күн жақсы болсын. Шайымыз дәмді болсын.